Мағрипа корпоративтен кейін. Боқтай бердің ғой. Ей, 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 келдің ба үйге? Ей, қат, ойбай ай, ойбай, күйдірдің ау. Кім анау? Ей, жақсы балам. Мен құсқан кезде артымның бәрін су жинап жүр. Сен қаяқтан келдің? Корпоративке снегурочка болып барып, аязда болып қайтасың. Ойбай ай. Директордың бетін сүйе беріп, жарақ жергесің ғой. Ойбай ай, жүрші, кір. Кеше іше беріппін, қарным ашты, дым жемеген ғой. Соны саған, ей, мал ішпейді, оны ішпейді. Похуй маған, сұйық нәрсе болса ғой. Корпоративтің ортасында Аяз атамен төбелескенсің ғой. Ей, ей, ондай көріспе, ондай. Аяз атаның бетін ашып қалсам, біздің бухгалтер екен. Өтірік не істегенін білмей, билеп қуып кеткенсің ғой. Ей, сорлы, ей, алқаш ай. Болды, мен ішпеймін, мен енді спортпен айналысамын. Ойбай ай, ойбай ай, ойбай, ойбай ай. Егер де сен полиция қызметкері, ал сенің досың бандит болса. Иә, сол қызметте емес, өзің немен айналысып отырсың? Ой, сол менікі кәсіп қой. Банан сатамын, адам өлтіремін. Я ойнап айтамын, мен банан сатпаймын. Үйің әдемі екен. Иә. Не мынау? А, братан, короче, біздің үйде шамалы елес бар ғой. Иә, астында мола болған дейді баяғыда, аластап жіберу керек еді. Мектеп кезінде жаман бұзық едің Иә, сен. ол кезде мен жаман қатты бұзық болдым. Не мынау? А, братан, бұл саған подарка ғой, братан, бұл зажигалка ғой, братан. Темекіні тұтататын ше. Так. Не мынау, есірткі ма? А, жоқ, братан, бұл ұн ғой, братан, бүгін бауырсақ илеп жатырмын ғой. Темекіні қай жерде шексек? Осы жерде шеге бер, братан. Шеге бер осы жерде. Қызықтар. Братандар. Има, родной, бүгін жаңа жыл дейді ғой, прикинь. Е, че там, не істейміз, родной? Я білмеймін, брачкалардан сұрау А, керек. брачкилер айтпақшы, кеше сушняк, мушняк, темекі қойып беремін деген ғой, организовать етемін деймін ба сендер? Иә. Е, айтпақшы, а, біздің брачкилер бар ғой, кеше хат жазарсың деп жатыр. Е, барып қайтайық, қыздар бар как раз. Е, қыздар, е, киінсе, родной. Мамалар. Ей, қызым, мына салаттарды холодильникке сал, кешке ана жазиралар келеді деп жатыр. Е, салюттарды алды, алды. Ана төбеде тұр, қарасаңдаршы көздеріңді ашып. Брачкелер. Көмектес, көмектес маған, көмектес. Бол, бол. Айтпақшы, маған бүгін ағам мынаны алып берді, 5000 алмастан. Әлі, әлі. Алып? Ой, менде салют бар, кешке жаңа жылда атамын мамамдан. Жарыстырамыз маған. Жарысасың ба? Жарысам. Кет. Шымкентскийлар. Жоқ, колонка дайын, шырша дайын, үй дайын, ең главный. Қыздарға звондамау келе ма? Келе ма? Қанша ара қалдыңдар? 5 ящик алдым. 5 ящик? Бір ящигін машинаға салып қойсын. Балаларға айт, шашлықтар дайын берсін. Қыздарға. Новый герой.